Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Али Плей. В общем, достар, біз бүгін екінші частін жалғастыратын боламыз кешегі видеоның. Ал ендеше, екінші часті өте керемет шықты, сондықтан да лайк басып, тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Ал ендеше, біз бастаймыз, достар. В общем, достар, мынаны қараңыздар, біздің базамыз осы. Міне, біздің базамыз, мінекей, менің тұрған, мынау тұрған пустой база, бұл your base деген осы менің базам. Ал енді мынау жын ойнақ, анау мынау деп кеше артық кеттім, бірақ шынымен де осындай бір керемет, кәдімгідей бар ғой, төбені қарасаңдар, осындай бір бәлелер ұшып жүр ма әйтеуір. Мынаны қараңыздар, достар, өйстіп сіздерге көрсетейін. Мынаны қараңыздар, ё-моё, өйстіп барлығын қойып тастаған және де андай туңту сахурлардың артына кемпір қосақ қойып тастаған, ё-моё. Ал менде қанша, қанша теңге, қанша доллар бар екенін көрсетейін бе, достар? Бір, екі, үш, опа деп қоясың ғой. Міне, в общем, менің 5 миллион долларым бар. Короче, осы 5 миллион долларға керемет, керемет заттар алып алуым керек. Так, мынандай 15 мыңды осындай ала саламын. Ема, достар, бірақ мыналар кәдімгідей ерекше екен, иә, достар, иә. Мынау дейтін база жоқ, база жоқ, кәдімгідей осындай заттарды қойып тастаған. Ема, достар, давайте, кеттік. Ал, в общем, осындай 750-лік, анау мынау дегендер көп екен, кәдімгідей осындайлар қойып тастаған. Е, мына брейн роттар ғой, по идее, дұрыс па? Е, мына 5 миллион мынандай сатып алайын ба, достар, 5 миллионға? Е, мына 5 миллионға осы сатып алу керек қой. Е, менде ақша жетпейді, ақша жетпейді. Қазір 5 миллионға ақшамның барлығын құртып сатып ала салмаймын ба, достар, иә? Давайте, тез тез мен базама кетейін, достар. Ема, давай, давай, оп деп базамды жауып тастайын и тиындарды жинап алайын тез тез. Давай, давай, давай. О, міне, 5 миллионым шықты. Енді маған жаңағы 5 миллиондықты алып қалу керек. Ема, 5 миллиондық кетіп қалыпты ар жаққа. Давайте, о, достар, мына 300 мың, 300 мыңдық осындай тунду сахур ала салайын. 300 мыңдық тунду сахур емес бұл, ар жақ тунду сахур емес, түйе екен ғой бұл өзіміздің. Ой, давайте, достар. Так, тағы да мынаны қараңыздар, достар, басқа да керемет заттар бар екен, осындай алып алу керек екен. 9000 осындай алып алайын ба, достар, қалай ойлайсыздар? Давайте, 9000 осындай алып ала салайын. О, 9000-ға алып алдым. Енді бір мынандай бір әдемі, бір жақсыларын, ақша көп. Мынау да тіптен, мынау 2 миллион екен. Осындай бір, осындай сатып ала саламын ғой деймін, достар. Ема, ар жаққа кетіп қалды, свет қатып секілді. Осындай сатып ала саламын. Давайте. Ема, достар, мен кәдімгідей 2 миллионға осыны сатып ала салдым. Ема, так, мына жерде не қыл дейді? Осындайлар жоқ, бұлар керек емес бізге. Давайте, менің немді ешкім ұрлап кетпесін. Ема, достар, менің базам ашылып кетіпті. Осы базаны жауып тастамасақ, әйтпесе дейтін біздің базамызды ұрлап кетеді. Тез тез жауып тастайын. О, менің мынандай авокадилла деймін ғой. В общем, осыны алып алайын, достар. Сразу 21 мың, 28 мың потолок беріп жатыр. Ема, достар, мынаны қараңыздар, кәдімгі отырып алыпты, жайғасып алыпты ғой мынау дейтін. Ема, түрі прикольно ғой, база жоқ. Давайте, осылай заттарын тез тез ақшаларымды алып алайын. Ей, ақшам алынбай жатыр ғой, құрсын. Давай, о, болды, алынды. Бәсе, 3 миллион қалтада, короче. Ема, достар, біздің аспан өзгеріп кетті. Мынаны қараңыздар, базар жоқ. Ема, мынандай да болады екен десеңіздерші, достар, иә. Давайте, тағы да қандайлар бар екен түсіріп алғанға? О, осындай бір ақшаларды, осындай ақшаларға осындай бір кереметтер алып алу керек. Мынау 9000 дейді, бұл керек емес әзірге. Мынау вообще бізге бір 3 миллионға бір четкий, бір әдемісі керек, достар. Бізге қашан шығады екен әдемілер? Шыға ма, шықпай ма? Тез тез шықсаңдаршы, ё-моё. Давайте, достар, біреудің базасын ұрлыққа түсеміз. Давай, ешкімге айтпаңдар, достар. Давай, кеттік біреудің базасы. Е, жабылып қалыпты біреудің базасы. Ё-моё, е, біреудің затын ұрлама дейміз да, бір ұрып жіберейік. Ұр, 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 ұр. О, ұрып тастадық, достар. Ешкім, о, жоқ, өзінің базасына кіріп кеткен ғой, достар. Е, мына кәдімгідей біреудің базасы, база жоқ. Мынаны қараңыздар, мынаны ашу үшін енді бір донат салу керек, бірақ біз донат салмаймыз. О, менің базам. Ема, менің базам ашық болып кетті, достар. Ё-моё, адамдар келіп ұрлап кетпесе болды. Жаңағы 2 миллион долларға алған, е, алған не, ұрлаған жоқ екен. Аққыз. Кеттік. Ал, ема, достар, мынау немене бәле мынау? Ема, база жоқ. Дольфини бананини дольфини ма, бір бәле ғой мынау. Ема, мынау база жоқ, мынау дольфин, долфин ба, в общем, база жоқ. Мындай тышқан сатып алайын ба, достар? Мына тышқан, ема, тышқан. Давайте, осындай тышқан сатып ала салайын. О, тышқан сатып алдым. Тағы қандайлар? О, е, мынау 7 миллион, 7 миллионға мынандай бар ма, не? Е, осыған ақша жинаймын мен енді, достар. Балерино капучино. Е, мынау дейтін кәдімгідей шыр айналып жүгіріп жүр ғой. Давайте, менің неме кетіп бара жатыр. Мынау қанша теңге екен? Мынау қанша өзі? Мынау жазылмаған ғой. Е, мынаны да сатып ала салдым бәрібір. Короче, давайте, осыны сатып алдым. Мынау вообще 4000, мынау керек емес бізге. Ең мықты мықтылар керек. В общем, достар, сіздерге айтайын бар ғой. Давайте, оны тиындарды жинап алайын тез тез. Мына жақта 1 миллион жинап қойыпты ғой. Е, мана 1 миллион. Е, е, менікі ашылып кетті, ашылып кетті, базам ашылып кетті. Жабу керек, жабу керек. Жабыл. Оп, жабылды. Е, мынау 1 миллион жинап тастаған ғой жаңағы. Е, брейнротым, базар жоқ. Давайте, кеттік. Ал, е, мына, так, тағы да осындайлар сатып алу керек маған. Мынау вообще 35 000 дейді. 35 000. Осыны сатып ала салайын ба, достар? Иә, давайте, осыны сатып ала саламын. Сатып алдым. Ей, о, менің базам қарай кетіп бара жатыр. Енді менде бір екі орын ба, по идее, бос. Аха, мынау вообще керек емес. Мынау 6000 деймін, мынау вообще 15 000 маған. Мынау 500 000, достар. Давай, осыны 500 000 сатып ала салайын. Ей, 500 000. Ей, тоқта, ей, бомбардиро крокодило, тоқта. Ей, менде орын жоқ па, не? Е, ма, достар, менде орын жоқ па, не, достар? Е, ма, қымбаттарын сатып тастау керек енді маған. Қымбаттарын емес, бірақ арзандарын тез тез сатып, орындарды босату керек дейтін бар ғой. Е, ма, жаңағы 500 мыңдікін алу керек еді, достар. Иә, қап, әттеген ай болды. Короче, давайте, қазір 500 мыңдікін сатып ала саламын. Оның орнына бір нан жоқ қыла салайыншы, құрысын. Мынандай 25 долларлық кімге керек дейсің? Давайте, сатып жібердім. Енді базамды жауып қояйын. Давайте, жаңағыдай 5 миллион шығу керек негізінде бар ғой. О, так, так, мынау бір, екі, мынау вообще 750. Анау кетіп бара жатқанша қанша миллиондық? Е, мынау 5 миллиондық, достар. Осы сатып ала саламын, достар. Иә, давайте. Е, ма, достар, 5 миллиондық. Давай, сатып алдым, короче. Е, давайте, піл ғой, піл ғой. Короче, бұл дейтін аты элефен, элефанто дей ма, в общем, бір бәле. Короче, осыны сатып аламын. Тез, тез, кір, кір, кір менің базама, жүгір, жүгір, жүгір. Менің базам дейтін кәдімгідей зор болып толды ғой, достар. Е, е, достар, ё-моё, менің пілімді алып қойды ғой мынау купить етіп. Е, ма, достар, база жоқ. Давай, ей, менің пілімді алып қойды ғой мынау дейтін айуан. Е, мынау менің пілім емес па? Ей, құры, ё-моё, ей, менің пілімді алып қойды ғой, достар. Базар жоқ, мен 5 миллионды қадалдым. Базар жоқ. Е, ма, қадалып қалдым ғой, достар, мен 5 миллионға. Е, е, бұл болмайды ғой. Ей, не, шыға алмай қалдым ғой. Ей, ё-моё, мына 40 секунд күту керек енді. Ту, ё-моё. Е, ма, бірақ мынау 5 миллион қадалам деп ойламаппын, ойламаппын ше, бірә. Е, ма, менің базам ашық қой. Базамда 2 миллион заттар бар, достар. Менікі ұрлап кетеді ғой қазір. Тез, тез ашу керек маған. Так, 24 секунд. Е, мынау айуан десейші, құрып кет, айуан, ешак, нақұрыс, құр, құр. Ё-моё. Е, ма, достар, менің заттарым қазір ұрлап кететін болды ғой. Қараңдаршы, ана тесіктен қарақшы, достар. Е, ё, ешкім ұрлап жатқан жоқ енді, мақұл ғой. Е, ма, о, қазір 5 секундтан кейін ашылады. Тез, тез мынаны алып ала салайын. Е, ма, алып алдым. Тез, тез қашып кету керек енді. Тез, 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 қашам, қашам. Мынау ауыр екен кәдімгідей. Е, ба, достар, давайте. Ей, е, ма, достар, менікі ұрлап кетті. Ё-моё, давай. Е, ма, менде мына жерде тағы бір тұратын еді ғой 2 миллион. Е, ма, кәдімгідей ұрлап кетті, достар. Кәдімгідей қадалдым деген осы ғой. Е, ма, давайте, енді ойын ойында бұндай бола береді, ештеңе етпейді. Мен өзімнің, главный, бір 5 миллионды қайтадан таба саламын. Ол ақша сөз емес қой, бірақ мына ұрлап кеткені болмады да. Е, түсінесіңдер ғой енді. Давайте, давай, қандай мықтылар бар тағы да бір? Давайте, қазір 5 миллиондық. Ё-моё, мен қайтарып алуым керек, ол болмайды, ол зор шығар ол. Ё-моё, мен мынаны аңдимын да, тез, тез өзімдікін қайтарып аламын. 5 миллиондық деген жерде жатқан ақша емес, айналайын деп қоясың. Короче, болмайды мынау деген. Зор шығар. Давайте. Мынау 500 долларлық екен, мынау вообще 250, 250 мыңдық. Осыны сатып ала салайын, достар. Е, өйстіп сатып алдым. Енді 250 мың ешкім ұрлап кетпесе болды, тағы да қадалып қалатын жай жоқ бар ғой. Е, ма, давайте, 250 мыңдық менің базама кіре берсін. Оны ашық. Давай, тез, тез, ұрлап кету керек. Е, мана адамдар келіп қалды, адамдар келіп қалды. Жоқ, тағы да кіріп кеттім ма, не мен? Жоқ, неге бұлай? Уф, аман есен шыққансың ғой. Ема, давайте, давайте, кет, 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 кет. Өзім базам құлыптап тастамасам. Ема, мына дейтін кәдімгідей база жоқ. Давайте, өзімнің базамды, ақшаларымды жинап алайын. Ема, бірақтан жаңа әлде алып кету, 5 миллионның зат, менің затымды алып кеткен болмады да. Ей, жігіттер, мойындау керек қой. Енді 500 мың мынандай ала салайын, достар. Иә. Осындай алып алайын. О, осындай алып алдым. Жаңа әлде аламын деп орын толмай қалды ғой. Давайте, ешкім келмесін. Ей, 500 мыңды осындай алдым. Давайте, орында толды ма менде? О, орында толыпты. Бір сыпыра ақшамды жинап алайын. Давайте, тез, тез, тез. Тез, тез ақшамды жинап алайын. Охо, кәдімгідей жиналып қапты ғой, базар жоқ. Ендеше, видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Ал ендеше, всем пока, достар.